Еш тоста, маған бір апта бұрын біздің ауылдың елдің балалары батысын бір бизнеспен айналысып жатырмыз деп, мына фенді сыйға тартқан болатын, жарнама жасап көріңізші деп, сосын мына утюжокті берді. Қыздарға сондай өзі әдемі, біз қап-қараға үйреніп қалған. Сосын балаларға айттым, маған бір апта уақыт беріңдер, мен көрейін. Көрдім, шынымен қыздар керемет екен. Неге? Менде үйде фен көп. Бірақ соны байқамаппын, соның дауыстары қатты шығады екен. Мынаны мүлдем деп шықпайды. Мына утюжок да керемет. Сылдырмаққа деп мынаны сыйға тартты. Бұл жас баланың шашын алатын мынадай машинка. Мына жерде тоқпен зарядталады, ішінде пылесосы бар. Жағы шашты алып жатқан кезде ешқайда қашпайды, сорып алып отырасың. Және бұның тістері керамикадан жасалған. Бұл негізі менде бар. Мен ойлап жүрген менікі күшті деп. Сөйтсем мынаның сапасы мүлдем басқа. Сылдырмақта қабаттасып қоймай жатыр. Мен балалардың аккаунтын белгіледім. Trendy.kzz деп тұр. Ішіне кіріп қарасаңдар, жалғыз бұл фен, утюжок емес, әйел адамдарға арналған керемет дүниелер бар. Егер көңілдеріңіз қалап жатса, қараңыздар. Ал деп мен енді айтпай, просто көріңіздер. Балалар менен өтініш жасады, мен шыныменен өзім көргеннен кейін рекламасын жасап отырмын. Ал мынау дүние енді шыныменен жас балаларға керек. Мен осы уақытқа дейін сылдырмақтың шашын, мынау шаштаразға барғанға дейін өзім солай алып жүрдім. Ту, мен сен туралы айтып жатырмын, сылдырмақ қош. Сонда керемет дүние. Маған ұнады. Келіндер бар тағы да. Әжесінің ботасы тағы да шаш тоюға келді. Осы жолы сылдырмақтың шашын аға салайын деп жатыр. Менің балам отыр міне. Мультфильмін көріп, осы үйрен сияқты. Мына қара, мына қара. Тұрды қараңдар. А? Кәдімгідей еркек жігіт болып отыр. Балапаным, балапаным. Өзінің орындығы мынадай отыратын креативный. Так, қазір көреміз. Шашты алып көреміз. Шашты аламыз. Ағас прическа жасайын деп жатыр. Менің батыр балам шашын алып жатыр. Ота ханым. Кішкене ғана қорқыныш бар енді бізде. Оны түсінуге болады. Бізге бар жоғы бір жас екі ай. Әжелер. Бұның жасында балалар алдыртпайды. Шашын. Назар. Әдемі қолба алып атыр.